шаt rojim bismilлаhи rohmanir rohim ассалам алейкум құрметті мұхтарам жамағат құрметті тыңдарман қауым алдағы уақытта келіп жеткен құрбан айт мерекелеріңіз құтты болсын алла дұға тілектеріңізді қабыл етсін бүгінгі күніміздегі басты тақырып құрбан айт мерекесі турасында жалпы құрбан айт дегеніміз тілдік мағынасында бұл жақындау дегені мағынаны білдіреді яғни араб тілінің қораба етістігінен жақындау деген мағынасын яғни кімге жақындау аллаға құлшылық ғибадатпен жақындау болып табылады ал терминдік мағынасына келетін болсақ қасиетті зуль айының күндерінде арнайы түрде раббысы үшін құрбан шалып қан шығару аллаға құрбандықпен құлшылық жасау дегенді білдіреді жалпы құрбан айт барша исі мұсылманның асыға күтетін екі мерекесінің бірі құрбан айт мерекесі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам меккеден медина қаласына келген кезде мәдиналықтар бір мерекелерді тойлап жатқан еді сол уақытта пайғамбар салааху ислам дінінде үлкен ұлық екі мереке бар біреуі қасиетті рамазан айынан кейінгі болатын мұсылмандардың қуанышы болған ораза айт мерекесі болса екінші құлшылық ғибадат болып есептелетін әрбір жасаған амалы сауаптан болатын барлық мұсылмандар асыға күтетін қасиетті құрбан айт мерекесі еді жалпы құрбан айт құрбан шалу дегеніміз ханафи мазхабында уәжіп болып табылады уәжіптіктің дәлелдері бар алла тағала құрани кәрімде бәріміз білетін кәусар сүресінде әзбіллә, Инна кәл көфер, яғни раббың расында саған кәусар бұлағын берді және намаз оқып раббың үшін құрбан шал деген аятты білеміз және сондай ақ пайғамбар саллаллаху осы хадистерімен де өзінің көптеген хадистерімен де әрбір мұсылманға шамасы жеткен мұсылманға құрбан шалу уәжіп екендігін мына бір хадисінен білеміз имам ибн ханбалдан және имам ибн ахмадтан жеткізген хадисінде шамасы жетіп тұрып құрбан айт күні құрбан шалмаған мұсылман біздің намаз оқитын жерімізге жақындамасын деген міне құрметті жамағат сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам құрбан айт мерекесінде құрбан шалудың сауаптығы турасында да көптеген хадистерін жеткізген сол хадистердің бірінде сахабаларымыз саллаллаху салям ә пайғамбарымыздан «Я расул алла құрбан айт дегеніміз не деп сұраған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейи Ибрахим ибраһим бабаларыңнан бері қарай сүннет болған раббыларың үшін құрбан шалып қан шығару деді я расулалла бұның сауабы қандай деп сұраған кезде қиямет күні құрбандыққа шалынған малдың тұяғы мүйізі тіпті тал қылдарының өзі адамға шапағатшы болып адамға дәнекер болып келеді деген міне сол сияқты әрбір мұсылман адамға соның ішінде яғни мұсылман болу және сапарда болмаған дүние мүлкі 85 бес грамм алтынға яки күміске тең болатын байлығы бар адамға жылында бір рет құрбан шалу міндет болып табылады ал енді шалынған құрбандықты үшке бөлу етін ол мүстахаб болып табылады бір бөлігін өзіңіздің отбасыңызға ағайын туған туысқандарыңызға екінші бөлігін көрші қолаңдарға берсеңіз үшінші бөлігін өзіңізге қалдыруыңызға болады міне сол сияқты қазіргі пандемия жағдайында қазіргі уақытта өткен жылы да коронавирусқа байланысты көптеген адамдар үйден шығалмай, алмай яғни құрбан шала алмай қалған сәттер де болды міне сол сияқты құрбандықты яғни уәкілге тапсыру арқылы да шалдыруға болатындығын шариғатымыз мақұлдайды мысалға қазақстан мұсылмандары діни басқармасының құрбан жиырма жиырма арнайы сайты іске қосылып мына қасиетті құрбан айт мерекелерінде яғни үйде отырып жергілікті өкілдік мешіт имамдарына сол сайт арқылы яғни тапсырыс беріп өзіңіздің құрбандығыңызды өкілдік ретінде шалдыруға әбден болатындығын байқаймыз міне сол сияқты құрбан айт мерекесінде барлық мұсылмандар қуануы керек барлық мұсылмандарға мүмкіндік берілуі керек мысалға жағдайы төмен отбасыларға яки алла жолында оқып жатқан шәкірттерге оқушыларға өзіңіздің шалынған құрбандығыңыздың етін сыйға тартсаңыз садақа ретінде берсеңіз бұл алла үшін жасаған сауапты амалыңыз болмақ себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейи өзінің хадисінде алла разылығы үшін құрбан шалған адамның шалған құрбандығының алғашқы қаны жерге тимейінше алланың құзырында берекелі мақамға көтеріледі деген міне осындай ұлық ғибадат болған ұлық айларда құрбан шалу бұл үлкен құлшылық ғибадат болмақ сонымен қатар құрбандықтың ішінде жағдайы келмейтін шамасы жетпейтін адамдарға да ешқашан ауыртпашылық салмайды мысалға құрбандықты бірігіп шалу дегенде бап бар бөлім бар десек болады себебі бір адам бір малды құрбандық шалуға шамасы келмейтін болса жеті адамға дейін ірі қара малды бірігіп союға болады сондай ақ құрбандыққа шалынатын малдар бұл қой ешкі сиыр және түйе қой мен ешкі яғни бір жасқа толған яки алты айдан асқан союға жарамды етті болатын болса союға болады ал сиыр малын екі жастан асқан малды құрбандыққа шалу керек болып табылады түйені бес жастан асқан түйені құрбандыққа шалуға болады міне күнімізде тағы да бір маңызды мәселе айта кететұғын көп жағдайда түрлі өлкелерде мына құрбан айттан бір күн бұрын мына шектік беру деген нәрсе бар бұл шектік беру дегеніміз яғни өткен марқымдарға, өткен аруақтарға арнайы алла разылығы үшін алланың разылығы үшін құрбандық шалып соның етін асып ағайын туған туысқандарына таратып жатады және сол күні шалынған құрбандықты ертеңгі болатын құрбан айт мерекесіне деп ниеттеніп жатады ол дегеніміз болмайды құрбан айттың құрбандығы таңертең айт намазы оқылғаннан кейін басталып яғни құрбан айттың үшінші күні ақшам намазына аз уақыт қалғанға дейін жалғасу керек егер бір адам шектік беріп құрбан айттан бір күн бұрын құрбандық шалатын болса ертеңіне алла разылы құрбандық тағы да шалуы керек олай болмайтын болса ол құрбандығы нәпіл ғибадат болып құрбандық болып есептелмей қалады міне сондықтан да құрметті жамағат алла разылығы үшін шамасы келген мұсылман құрбан айт мерекесінде құрбан шалып өзінің отбасына ағайын туған туысқандарына мұқтаждарына жәрдемдесуі керек сонымен қатар біздің павлодар облысында абу бәкір сыдық медресесі бар шалған құрбандық еттерін сол медресемізге алла жолында оқып жатқан шәкірттерге әкеліп беруге ия болмаса өзіңіздің жергілікті мешітіңізге сол жердегі айналасындағы ағайын туған туысқандарына мұқтаждарға таратуға болады алла шалған құрбандықтарымызды қылған құлшылық ғибадаттарымызды қабыл етіп баршамызды шынайы мұсылмандардың қатарынан етсін қасиетті құрбан айт мерекесі баршамызға мұбарак болсын алла разы болсын